Кеш жарық эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Венера Серғазина. Бүгін тәуелсіздік күні. Осыдан 25 жыл бұрын президент Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңға қол қойды. Республика өз бетінше ішкі сыртқы саясатты жүргізетін, өз аумағында билікті толық иеленген тәуелсіз, демократиялық және құқықтық мемлекет мәртебесіне ие болды. Биыл Қазақстанның өз алдына дербес ел болып, халықаралық деңгейде толыққанды мойындалған мемлекет ретінде өмір сүріп жатқанына 25 жыл. Ал бүгін елордада тәуелсіздіктің 25 жылдығы монументі ашылды. Салтанатты шараға президент Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Биіктігі 70 метрлік монумент 3,5 айда тұрғызылған. Оның құрылысына әлемдегі ең сапалы мәрмәртас қолданылған. Көкке ұмтылған монумент Қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына кіргісі келетінін және біздің елдің тек өрлеуге ұмтылатынын көрсетеді, деді мемлекет басшысы. Монументтің 25 қыры бар. Ол тәуелсіздіктің 25 жылдығын білдіреді. Жаңа нысанның экспо аймағында орналасуы да бекер емес. Өйткені бірнеше айдан кейін әлемнің әр бұрышынан келетін миллиондаған турист Қазақ елі егемендігіне 25 жыл толғанын біліп жүреді. Ақмолаға көшірген кезде ең алдымен ескі қаладағы алаңды игердік, қаланың ортасы деп ол жерде. Одан кейін сол жағалаудағы жаңа қала салғанымызда тақыр жерден бәйтерек орнаттық. Әлі күнге дейін қаланың символы болып келе жатыр. Халықтың барлығы сол жерге барғанды, жүргенді жақсы көреді. Бәйтеректен кейін Қазақ елі деген монумент орнаттық. Екінші алаңда 20 жылдығында Қазақстанның мынау мәңгілік ел деген триумфальный арканы аштық. Ал тәуелсіздікке 5 жыл толған кезде Алматыда алаңда біз тәуелсіздік монументін салған болатынбыз. Ал енді мына 25 жылдықта елдің есінде қалсын деп мына монументті орнаттық. Қарап тұрсаңдар 25 қыры бар. Әр қырында әр жылдағы істелген шаруа жазылған. Бүгін тәуелсіздіктің 25 жылдығын ел өңірлерімен бірге Ақтөбе облысы да лайықты атап өтті. Тәуелсіздік тарту ретінде ақтөбеліктерге жаңа көлік логистикалық орталығы мен құрылыс гипермаркеті пайдалануға берілді. Экономикалық маңызы бар нысандардың ашылу салтанатына облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысты. Көлік логистикалық орталығының ашылуы 250 ақтөбеліктің жұмыспен қамтылуына себеп болды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы бой көтерген нысанның жалпы құны 2 миллиард теңге. Өндіріс қуаты 15 шаршы метр. А-класты дайын өнімдер қоймасы арқылы темір жол желісі өтіп жатыр. Ол жылына 70538 тонна жүкті қабылдап өңдеуге қуатты. Бірінші мына біздің көршілес облыстарға баратын, екінші көршілес мемлекеттерге баратын керекті тауарлар осында шоғырлану керек, и одан кейін жан жаққа таратылу керек. Сол кезде біз өзіміздің транзитті, транспорттық мүмкіндігімізді толығыменен пайдаланамыз. Жалпы біздің қазіргенде негізгі жасап отқан жұмыстарымыздың біреуі де сол. Бүгін ашылған тағы бір маңызды ғимарат Шебер құрылыс гипермаркеті. Бұл жоба бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қолдауға ие болған. Гипермаркетке құрылысқа қажетті барлық заттар сатылады. 260 адам жұмыс істейтін ірі сауда орны бүгін алғашқы тұтынушыларын қабылдады. Барлық аумағы 15 мың квадрат. 260 адам жұмысқа қамтылған. Бұл жерде өз үйіңді өзің сал деген принциппен магазин ашылып отыр. Әрине, үйдің фундаментінен бастап, іргетасынан бастап, төбесіндегі крышасы, ішіндегі бүкіл жиһазына дейін сатып алуға болады. Енді Ақтөбеде экономиканың қарқыны арта түспек, оған Шебер құрылыс гипермаркеті мен жаңа көлік логистикалық орталықтың қосар үлесі зор болады деген жоспар бар. Осы жылдың соңына дейін облыс орталығында жаңа сауда желілері, супермаркеттер іске қосылмақ. Гүлбағдат Қайратқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.
Сондай-ақ Батыс 2 шағын ауданында алғашқы мемлекеттік балабақша бой көтерді. Балабақшаның басты ерекшелігі мұнда науқас бүлдіршіндерге арналған топ жұмыс істемек. Ал бүгін ғана ашылған мейірім отбасылық үлгідегі жастар үйі 80 жетім және атана қамқорлығынсыз қалған балалардың жан-жақты дамуына әсер етпек. Ақтөбеде 27 мыңға жоқ бала балабақша кезегінде тұр десек, соның 320-сы бүгін Батыс 2 шағын ауданында ашылған Құлагер мектепке дейінгі білім беру ұйымына қадам басты. Мемлекеттің нұрлы жол бағдарламасымен халық игілігіне жараған балабақшада 13 топ жұмыс істейді. Оның біреуі ерекше көмекке мұқтаж бүлдіршіндерге арналған. 320 орындық 13 топ болады. Оның бір тобы коррекциялық топ болады, тілге байланысты. Екінші тобы жаңағы СПР дейміз, жай дамып жатқан балалар бар, сол балаларға арналған бір топ болады. Өйткені қала бойынша ондай балабақша жоқ, тек қана облыстық балабақша. Кезекте балалар өте көп, сондықтан осы балабақшадан сондай топты ашып отырмыз. Балалар үйінде өскен жастар бір шаңырақ астында тату-тәтті өмір сүрмек. Олар үшін мейірім әлеуметтік үйі салынды. Бүгін жастар қоныс тойын тойлады. Жоба мемлекетпен жеке-меншік әріптестігінің негізінде іске асты. Кірпішті ауылында орналасқан үй 80 орынды. Мұнда тұрмысқа қажетті бар жағдай жасалған. Бұл жерде ең кем дегенде 80 бала тәрбиеленеді. Солар жататын 4 корпус салынған. Мына корпустың ішінде сол балдар мына өмірге бейімделсін, үйренсін деген жаңағы мынау шаштараз, мынау косметика, одан кейін тігін тігетін, етік тігетін, әлі жерде жаңағы теплица болады. Соның барлығы мынау осы атанасы қалған балдар, мынау қазіргі заманның талабына сай өмір сүрсін, осы жерден өмірге бейімделсін, осы жерден білім алсын, мамандық алсын деп. Қазіргі уақытта облыста интернаттық ұйымдардың түлектерін әлеуметтік бейімдеу мақсатында қабылдайтын бір ғана жасөспірімдер үйі бар. 1971 жылы салынған ол үйде балалардың әлеуметтік бейімделуіне қолайлы жағдай болмағандықтан бүгінгідей отбасылық үлгідегі әлеуметтік үйдің ашылуын жастар тәуелсіздіктің тартуы деп қабылдады. Гүлбағда Қайратқызы, Манжолайт Мамбетов, Қазақстан, Ақтөбе. Нұрғасыр мешітінде қазақ елінің тәуелсіздігі үшін күресіп, осы жолда көз жұмған боздақтарға арналып Құран бағышталып ас берілді. Рухқа тағзым етілген рәсімде жиналғандар тарихтың ақтаңдақ беттерін тағы бір еске алды. Тәуелсіздігімізге тәубе, егемендігіміз ұрпаққа мирас болар екен, ең үлкен байлығымыз десті. Ал қоныс спорт сарайында өткен салтанатты жиында бір топ ақтөбелік мерейтойлық төсбелгімен марапатталды. Елбасы жарлығымен тағайындалған медаль 73 адамға берілді. Олардың арасында мемлекеттік қызметкерлер, еңбек ардагерлері, кәсіпорындар мен оқу орындарының басшылары, кәсіпкерлер мен қоғам қайраткерлері бар. 37 ақтөбелікке облыс әкімінің алғыс хаты табысталды. Ал 20 кәсіпкер бизнес саласындағы белсенділігі үшін облыс әкімінің орынбасары Асқар Шериаздановтың алғыс хатын алды. Марапатталғандар ақтөбеліктерді құттықтап, елдің даму жолында еңбек етеміз десті. Біздер ауған соғыс ардагерлері осы тәуелсіздік кезде мына коммуналдық төлемдерден босатылып, осы үкімет тарапынан көптеген көмектер болды. Бүгінгі Қазақстанның жетекшілігін әрқашанда біз өзімізбен мақтанышпен айтамыз. Сондықтан да бүгін мына беріп жатқан марапаттары өзі халқымыздың, елбасының бізді ескеріп осы беріп жатқан марапаттар деп сенеміз. Облыста медицина саласының қызметкерлері де тәуелсіздік күнін атап өтті. Маңызды мерекеге арналған салтанатты жиында денсаулық сақтау саласында еңбегімен ерекшеленген үздіктер марапатталды. 25 жыл ішінде Қазақстанда 1300 медициналық мекеме салынса, оның 127-сі Ақтөбе өңірінде бой көтерді. Емдеу саласы ілгерілеп, дәрігерлер шетелдерде білімін жетілдірді. Нысандар озық техникалармен жабдықталды. Шетелдің тәжірибелі мамандарымен бірлесе жұмыс жасап, биік белестерді бағындырды. Туу деңгейі артып, өмір сүру ұзақтығы 72 жасқа жетті. Бұл көрсеткіш осыдан 5 жыл бұрын 67 жас болатын. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев жиналғандарды мерекемен құттықтап, егемендік жылдары ел қол жеткізген жетістіктерді атап өтті. Денсаулық сақтау саласында да біздің егеменді еліміз өте үлкен жетістіктерге жетті. Біздің облысымызда да көптеген жаңалықтар жетістіктеріміз жеткілікті. Бұның барлығы әрине біздің елбасының үкімет тарапынан, жергілікті атқарушы органдар тарапынан жан-жақты қолдау жасағанның арқасында қол жеткізіп отырмыз. Біз мына медициналық нысандардың құрылысын салу, оларды күрделі жөндеу, материалдық техникалық базаны нығайту, кадрларды
олардың потенциалын жоғарылату бойынша жоспарлы түрде жұмыстарымызды жүргізіп жатырмыз. Азаматтардың медицина саласына қол жетімділігі артты. Бұрын тек шет мемлекеттерде ғана жасалатын күрделі оталарды қазір өз елімізде жасайды. Жиында осы жетістіктердің барлығына мемлекетіміздің ұстанған саясаты сеп болған айтылды. Салтанатты шарада ел дамуына сүбелі үлес қосып, медицина саласының үздігі атанғандарға ерекше қошемет көрсетілді. Мерейтойлық медальдар табысталды. Ел біздің елімізге риза. Даму процесі өте жоғары деңгейде жүріп жатыр. Тәуелсіздіктің арқасында біз қазір өз елімізде өзіміз рақаттан деген сияқты жүрміз. Оның ішінде медицина ардагері болғасын, мен тәжірибем 40 жыл болды. Өзім жоғары санаттағы дәрігермін, медицина ғылым кандидатымын. Бүгін марапатты алайын деп отырмын үлкен ел басының қолынан деген сияқты. Бүкіл мына медицина ұжымдарын бәрін құттықтай отырып, бәріне де тәуелсіздігіміз әрқашанда жалғаса берсін. 50 жылдықты көрейік, одан да жоғары көрейік деп тілеймін. Ақтөбеде де тәуелсіздік жылдары жаңа медициналық нысандар бой көтерді. Олардың қатарында жуырда құрылысы басталатын жедел жәрдем бекеті, офтальмологиялық стоматологиялық орталықтар және Батыс екі ауданы мен Нұрақтөбе шағын ауданындағы емханалар бар. Сала қызметкерлері әрбір жетістікті тәуелсіздікпен байланыстырады. Біздің облысымызда бұрын соңды көрсетілмейтін медицинаның жалпы медицина ғылымының ең соңғы жетістіктеріне сәйкес жаңа технологиялар іске енгізіп, нәтижесінде халықтың көрсеткіштері, денсаулық көрсеткіштері едәуір жақсарып отыр қазір. Біздің азаматтардың өмір сүру ұзақтығы 72 жастан асып кетті қазір. Осыдан бір 5 жыл бұрын ол дейтін 70-тен де төмен болатын. Дәрігер ретінде облыс тұрғындарына мен мақтан денсаулық тілеймін. Сондай ақ медицина қызметкерлері биыл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған қайырымдылық шарасына да белсене қатысты. Аз қамтылған отбасылар мен ата-ана қамқорлығынсыз қалғандарға көмек көрсетті. Концерт ұйымдастырып түскен қаржыны мүмкіндігі шектеулі жандарға берді. Медицина қызметкерлерінің үлесі бар. Ол жаңа мен айтып өткенде, осы 25 жылдың ішінде біздің индикаторлар балалар өлімі, ана өлімі деген көрсеткіштер 2 есеге таман түсті. Ол тек оған қарамай бұрын 1 килограмнан жоғары бала күн жетпеген бала тірі болып есептеледі, қазір 500 грамнан бастап тірі деп есептейді. Сол көрсеткіштердің өзінде балалар өлімі 90-шы жылдармен қарағанда 2 есе түсті. Салтанатты жиын барысында емдеу мекемелердің арасында ұйымдастырылған байқау қорытындысы жарияланып, емханаларға бірнеше номинация бойынша сый сияпат табыс етілді. Райгүл Іншбайқызы, Миржан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе. Мерекелік шара облыстық достық үйінде де өтті. Салтанатты жиын барысында этномәдени бірлестіктердің өкілдеріне бірлік медалі табысталды. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы мен қоғамдық келісім мекемесінің атынан алғыс хаттар берілді. Бұл қошеметке 18 қоғамдық бірлестік пен ассамблеяның белсенді мүшелері лайық болды. Айта кеткен жөн, жалпы облыс бойынша биыл мерейтойлық төсбелгі 700 ақтөбелікке берілді. Сондай ақ өрлеу, біліктілікті арттыру ұлттық орталығының Ақтөбе филиалы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай бір топ сала маманын марапаттады. Олардың барлығы мұғалімдердің біліктілігін арту жүйесінің дамуына үлес қосқандар. Салтанатты рәсімге шақырылғандар арасында ғалымдар, мектеп мұғалімдері, колледж оқытушылары мен атамекен өңірлік палатасының сарапшылары бар. Апта бойы өтіп жатқан мерекелік шаралар легі бүгін облыстың барлық аудандарында жалғасты. Мәселен, Шалқар аудандық мәдениет үйінде салтанатты кеш ұйымдастырылып, онда егемендігіміздің әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан азаматтарға мерекелік марапаттар табысталды. Мәдениет, өнер және спорт саңлақтары, қорғаныс, ішкі қауіпсіздікке үлес қосқандар, кәсіпкерлер мен ерік жігері мықты жастар қауымы. Аудан әкімі Бауыржан Қанеев 100-ден астам шалқарлық азаматтың еңбегін еліп, салтанатты түрде тәуелсіздіктің 25 жылдығы мерейтойлық медалі мен облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың алғыс хатын табыстады. Ауданның әлеуметтік, қоғамдық өміріне белсене атсалысқан барлық азаматтар марапатталып, осы жерде сол жеңістеріне куә болып, қуанышты болып тұрған жайымыз бар. Бар шағыңызды осы ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойы менен құттықтай отырып, еліміз тыныш, жұртымыз аман болып,
елбасымыздың сабдарлы саясатын әрғарай іске жүргізетінімізге сенімім мол. Шалқар ауданы қайсалада болмасын қарыштап дамып келеді. Бүгінде мектеп, балабақша салынып, емхана, ауруханалар бой көтеруде. Шағын және орта бизнес қанат жайды. Аудан арқылы Бейнеу, Шалқар, Жезқазған темір жолы өтіп жатыр. Оның 217 шақырымы Шалқарға тиесілі. Қазақстан үшін ғасырлық жоба болған шойын жол аудан ғана емес, облыстың экономикалық әлеуетін арттыруға септігін тигізуде. Тәуелсіздік жылдарында көптеген тағы да басқа объектілер салынып жатыр ғой. Дегенмен де атап өтетін объекті бір ғасыр құрылысы болып есептелетін мына Жезқазған Бейнеу темір жолы. 2006 жылдан бастап міне енді бізге Алматы Маңғыстау пойызы тасымалдап уже жүре бастады қазіргі таңда. Осы құрылысқа біздің жергілікті азаматтардан 1500-ға жуық азаматымыз еңбек етіп, талай-талай отбасына кірістер кіріп, осылай бір жақсы жағдайлар болды. Салтанатты кеште Шалқардың кешегісі мен бүгінгісінен сыр шертер театрландырылған көрініс сахналанды. Жастар ән айтып, мың бұралған бишілер би биледі. Осы өңірде туған, алайда Алматыға қоныс тепкен айтыскер ақын Қайнар Алагөзов шалқарлықтарға мерейтойлық арнауын жеткізіп, жерлестерін құттықтады. Қаны текті, рухы мықты, қазақ елін сан ғасыр армандап, 70 жыл аңсап жеткен төл мерекеміз тәуелсіздік мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Қазағым менің ғұмырлы болсын, бөбегің ғана түніңді болсын, ақ бейіліңе сый қылып берген тәуелсіздігім тұғырлы болсын. Аудандық мәдениет үйінде өткен ел тәуелсіздігіне 25 жыл шарасынан соң былтыр 2015 жылы тәуелсіздік күні дүниеге келген екі сәбидің тұсауы кесілді. Бір жасқа толған Раяна Бағдатқызы мен Абат Исламұлы үлкендердің ақ батасы мен өмірдің жаңа белесіне қадам басты. Гүлбағда Қайратқызы, Мерлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе. Қобдалықтар да бүгін тәуелсіздік тартуын қабылдады. Мереке күні Қобда ауданында әлеуметтік мекемелер ашылып, спорт алаңдары пайдалануға берілді. Елді мекендерде ғимараттардың ашылуы өндіріске, шағын және орта бизнесті дамытуға мүмкіндік бермек. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай Талсай орта мектебінің жанынан спорт алаңы пайдалануға берілді. Осы жылдың қазан айында басталған спорт алаңының құрылыс жұмыстарына жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша 6 миллион теңге бөлінген. Аумағы 540 шаршы метр болатын алаң футбол, баскетбол ойнауға арналған. Елімізде жақсылық болсын, тыныштық болсын, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Сондықтан мынау бүгінгі ашылып отқан спорт алаңдарымыз жастардың игілігіне жарай берсін. Ал Егінді Бұлақ ауылында Тайбурыл шаруа қожалығының басшысы Жәнібек Әнішев қымыз өңдеу цехын ашты. Ұлттық спорт атпегілік өнерді дәріптеп жүрген кәсіпкер құлан бағдарламасына қатысып 20 миллион теңгеге 100 бас жылқы сатып алды. Цехта күніне 100 литр қымыз өндіріледі деп жоспарлануда. Қажетті құрал жабдықтарды Ресейдің Краснодар қаласынан әкелген. Өнім аудан облыс тұрғындарына сатылмақ. Биыл да мен біраз бие саудым, 15-20 бие дедім. Енді бұйырса жазға бір 30 бие, 20 бие сауым келеді. Құдай қала болса, күшім жетсе, әлім келсе, мынадан үлкейткіміз келеді. Жазға, бие сауға арнайы 3 адам керек. Сол сияқты жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында Қобда қазақ орта мектебі жанынан да спорт алаңы ашылды. Аумағы 800 шаршы метр болатын алаңның құрылыс жұмыстарына 8 миллион теңге жұмсалған. Оқушыларымыздың спортқа деген қызығушылығы жақсы. Қазіргі заманда қазір аудандық жарыстардан, облыстық жарыстардан оқушыларымыз үлкен жетістіктерге жетіп жүр. Республикалық жарыстарға шығып жатыр. Жалпы енді оқушыларымыз жетістігі жетерлік. Бүгін аудан орталығында Нұрай шағын маркеті ашылды. Кәсіпкер Шамшия Айжарықова шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында тәуелсіздікке осында ерекше тарту жасады. Онда азық-түліктер арзан бағамен сатылып, жергілікті тұрғындар жұмыспен қамтылады. Мұнда салмағы 600 грамм болатын нан бағасы 60 теңге. Шетте тұрған халыққа әрине қиындау болған шығар, орталыққа баруға. Мына апамыз осыны ойлап, халықтың жағдайын осындай жақсы бір супермаркет дейді қазіргі тілмен айтқанда. Сауда орнын ашқалы жатыр. Енді саудаңыз жүрсін. Ауданда мал шаруашылығы өнімдерін өңдеуге бетбұрыс жасалып отыр. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы қарсаңында ашылып отырған тұшпара цехы осының дәлелі. Цех басшысы Юрий Ольтаның айтуынша, өз өнімдерімен тек облыс қана емес, түгел батыс өңірін қамтымақ. Қазіргі күні кәсіпкерге арнайы жер телімі бөлінді. Ісін кеңейту мақсатында болашақта жайма, кеспе және шұжық өңдеу цехтарын ашу жоспарлануда. Біз әзірге тұшпара цехының ғимаратын жалдап отырмыз. Жақын күндері жаңа ғимараттың құрылысын бастаймыз. Мұнда ет өнімдерінің 15 түрі шығарылады. 15 адам жұмыспен қамтылады.
Ширек қасырда ауданда 6 мектеп 20-ға жуық балабақша ашылды, 20 білім ұясы күрделі жөндеуден өтті. 6 дәрігерлік амбулатория халық игілігіне пайдалануға берілді. Ауданда бұқаралық спортты дамытуға бетбұрыс жасалып, Қобдақ спорт кешені заман талабына сай стадиондар бой түзеді. Аудан орталығында 25 миллион теңгеге 2 мектептің жанынан спорт алаңы, орталық стадионға 300 көрерменге шақталған орын салынуда. Айгүл Байменова, Жұлдыз Алмасқызы, Жанаділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын Темір ауданының тұрғындары да лайықты қарсы алды. Аудан орталығында көкөніс сақтайтын қойма және наубайхана ашылды, ал Ақсай ауылына ауызсу құбыры тартылды. Темірліктер бұл жақсылықтарды тәуелсіздіктің жемісіне бағалады. Құбырды тарту жұмыстары тәуелсіздік жылдарының тағы бір жемісі саналатын Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында жасалды. Тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Ұлық мереке күні осындай тарту жасалғаны үшін алғыстарын жеткізді. Сол мәселесі шешіліп, халқымыздың бақытында шек жоқ. Осы үлкен іске мүмкіндік болып жүрген. Ауылымыздың жігіттері қыстың суығына, күннің аптабына қарамастан, күні-түні еңбек етіп, міне ауылымызды осындай қуанышқа бөліп отыр. Әрбір үйде ауыл қарттары терлеп тепшіп, тұщы суды шай ішіп, балаларымыз шаттанып, су тасудың орнына, сабақтарына барып, басқа да қызметтермен, спортпен, өнермен айналысуда. Бұл күні Шұбарғұдықнан деп аталған наубайханада іске қосылды. Мұстафиндер отбасы ашқан кәсіпорын күніне 700 нан және 100 келі кондитерлік өнімдер шығаруды жоспарлап отыр. Наубайханада 15 адам жұмыс жасайды, бәрі де ауыл тұрғындары. Енді бұдан былай осы Шұбар халқына қызмет ететін үлкен наубайхана және кондитерлік цех алдағы уақытта осы ел игілігіне қызмет жасап, сіздер мен біздердің нұмызға жақсы қызмет етеді ғой деген ойдамын. Сондай ақ аудан орталығында көкөніс қоймасы да ашылды. Кәсіпкер өңірлерді дамыту және бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы 5,5 миллион теңге несие алған. Жеңілдетілген пайызбен алынған несие субсидияланады. Аудан басшылығы тұрақтандыру қорын осы көкөніс қоймасына орталықтандыруды жоспарлап отыр. Райгүлінші Байзар, Мандос Мағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе. Қарғалы ауданында шебін зауыты іске қосылды. Кәсіпкер Аманғос Төлеуов бизнесті дамыту мақсатында аудан орталығынан 7 шақырым жерде шебін шығаратын өндіріс орнын ашты. Өндіріс тол қуатына көшкен кезде қосымша жұмыс орындары ашылып, 100 адамға дейін еңбекпен қамтылады. Кәсіпкер тамыз айында Тасқарғалы жауапкершілігі шектеулі серіктестігін құрып, шебін шығаратын зауыт ашты. Әзірге мұнда құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілуде. Елімізде шебінге сұраныстың жоғары болуы тегін емес. Өйткені өнімнің сапасы бірнеше жылға шыдас береді. Өнімнің өзіндік құны да арзан. Кәсіпорын басшылығының айтуынша күніне 150-380 метр шебін шығарылады. Бұрын деген осы жерде бір организация болды, мекеме, мына тасты жарып солай істебет. Лаборатория өткенде, тексергенде качествосы күшті деп айтты осы жердің тасы. Сондықтан осы жерде деген осындай мекеме құрып, осындай шебін дайындайтын жерді дайындап жатырмыз. Жоспарымыз бар, осы Қазақстан бойынша пока шығамыз, сосын деген клиенттер қаяқтан болады, соған деген осы деген спрос болса, рынокте қайдан спрос болады, соған шығамыз. Өндіріс қажетті техникаларды көрші Ресейден әкелген. Оларды меңгеру үшін мамандар арнайы курстарға жіберілді. Әзірге мұнда 30 адам еңбек етеді. Работа все довольны, потому что мұнда жұмысшыларға бар жағдай жасалған, жалақымыз да жақсы. Бұл кәсіпорынның болашағы зор. Жұмысты меңгеріп, алға қарай өсуге мүмкіндік мол. Еліміздегі өнеркәсіптің дамуы халықты жұмыспен қамтуға мүмкіндік беріп отыр. Темірдей тәртіп бар бұл зауытта. Әр жұмысшылардың қауіпсіздігі бірінші орында. Жұмысты жоғары қарқынмен бастаған өндіріс ошағының қуаттылығы келешекте бұдан әрі кеңейтілмек. Толық қуатына көшкен кезде 72 мың текше метр шебін шығару жоспарлануда. Әрі еліміздің өзге облыстарында қамтымақ. Қарғалыда жасалған заманауи өнімге сұраныс мол болары сөзсіз. Жұлдыз Алмасқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе. Біздің жаңалықтарды kasterka.kz және aktobetv.kz сайты мен әлеуметтік желілердегі парақшаларымыздан да оқуға болатынын тағы бір еске саламыз. Құрметті ағайын, ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойы тағы да құтты болсын. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, бірлігіміз бекем, болашағымыз баянды болсын деген тілекпен біз өздеріңізбен қоштасамыз. Эфирде жүздескенше сау болыңыздар.